Қарағанды облысында қызылша жұқтырғандардың саны көбейіп барады. Жыл басынан бері 400-ден астам тұрғыннан қауіпті инфекция анықталған. Оның 85%-і екпе алмағандар. Арасында бір жасқа толмаған нәрестелер де бар. Халық арасында аурудың таралуын болдырмау мақсатында 6-шы қарашадан бастап қызылшаға, қызамыққа және паротитке қарсы егу жұмыстары басталған. Вакцина 6 мен 11 ай және 2 мен 4 жас аралығындағы балалар, сондай-ақ қызылшаға қарсы екпесі жоқ медицина қызметкерлеріне салынуға міндеттеліп отыр. Бүгінгі күні облыста осы топтарға жататын 7500-ден астам адамға егілген, оның 3000-ға жуығы бір жасқа дейінгі нәресте. Күніне 30-35 бала біз саламыз, және тегіміз бала бақшада өзінің сеткасы болады. Онда 25-30 балады екпе алады біздің балалар. Егерде алса дейміз бала, иммунитеті 97%-ға дейін туады балада, 25 жылға дейін сақталады бұл иммунитет. Сосын одан кейін 30 жаста жалғастыруға болады.